Қайырлы күн, әріптестер! БЖБ, ТЖБ талдауын қалай жасаймыз? Міне, «Есептер» деген жерге кіресіздер. Кірген кезде «Үлгерімі» деген жерде, міне, «БЖБ және ТЖБ талдауы» деген тұрады. Осыған басамыз. Содан кейін, мысалы, осы оқу жылында бірінші тоқсан, бірінші тоқсанды таңдаймыз. Мысалы, қазақ тілі пәні, аха, жетінші сынып. Есепті құрастырамыз. Міне, мынандай шығады. Құрастырғаннан кейін «Экспорттауды» басасыз. Экспорттауды басқаннан кейін жаңағы документ автоматически, міне, загрузкаға түседі. Осыны ашасыздар. Ашқанда, міне, мынандай уже сіздерде кесте тұрады дайын. Бұл жерде тек қана осы Excel күйінде де жазуға болады, өзгертіп, немесе ыңғайлы болу үшін мынаны Wordқа копировать етіп, вставить етеміз да. Мысалы, қол жеткізген мақсаттарды жазасыздар, қиындық тудырған мақсаттарды.